Рафаэль Надаль Қытай ашық чемпионатында топ жарды. Әлемнің бірінші ракеткасы финалда австралиялық Ник Кириостан басым түсті. Есеп 6-2, 6-1. Испаниялық теннисші Бейжіңдегі турнирде алғаш рет 2005 жылы жеңіске жеткен болатын. Қытай астанасында Надаль спорттық ғұмырындағы 75-ші жүлдесін еншіледі. Ол соның 6-ауын биылғы маусымда ұтып алды. Бұл көрсеткіш жағынан да жеке дара алға шықты. Рафаэль Надаль осы аптада Шанхайдағы турнирге қатысады. Бұл қалада испаниялық теннисші әлі жеңіске жеткен емес.